Барлықтарыңа сәлем, достар! Сендермен бүгін мен, Френзи. Достар, бүгінгі видеода біз жаңадан шыққан MP5-ті айналдырып және де лутбокстарды ашып, оружияларды түсіретін боламыз. Короче, сендер бос қарап отырмай, мына тіркеліп кетіңдер. Ал біз кеттік. Короче, біз джекпотқа келдік. Осы набор, короче, бір ақ попытка қалған, алдында түсіре алмай қалғанмын. Так, осыны айналдырып алып ала салайық. Короче, так, алып алдық. Короче, набор. Так, поздравляем деп берді. Так, алып алдық, аштық. И потом бізде не бар? Так, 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 осы MP5, осы MP5-ті көрейік. Ал енді астында екеуін алып көрейік та. Давай, түсетін шығар, может. Енді бір жеріміз ауыр болмаса, түседі да енді. Мә саған, біреуі кетті. Мә саған, екеуі кетті. Мә саған, үшеуі кетті. Төртеуі кетті. Енді түспесе де, түсіп көрейік енді. Бар алмазымызды құртып та енді. Мә саған, осы да түссе. Ой, М60 түсті. Енді жете ма бұған? 226 алмаз менде, бұл 259 алмаз, бұған жетпей қалды. Короче, бұл айналдырғанда по-любому ана лутбокс түсетін жер ғой. До конца айналдыру керек болады ғой бұны. Так, бұл жерде не бар? Так, бәрін алып кеткенмін мен, достар. Так, оружияға барамыз да, короче, оружие ашамыз. Енді амал жоқ, лутбокс дегендерді алып тастайық. Қазір, түсе тұр. Мынау крякер дегенді алып алайық. Так, осыны алып алайық. И потом ана питомец скин ба, анау скин ба, жоқ, өзім, а, осыны ала салайықшы. Короче, алып алдық. Так, мынаны да ала салайық. И не бар? Так, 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 все, стенкаларды алып тастайық енді. Стенкалар где? Стенка, стенка, давай, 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 алып тастайық. Бүкіл стенканы алып тастайын, потом оружияның лутбокстарын ашамын қазір. Так, стенканы алдық, біреу кетті уже, енді соңғысы қалды. Так, мә саған, алдық. Так, оружиядан енді мына АК-ны түсіріп алайық. Так, ондықтан ашамыз ба? Сразу ондықтан ашайық. Так, 12, қанша алмаз? Так, 17, 17 алмаз кетті. Мә саған, ал. Так, түсе ма? Жоқ, түспеді. И бізде не бар? Так, так, кеттік. Ал тағы айналдырайық. Мә саған, түспеді. И осыдан түсетін шығар деп ойлап тұрмын. Енді түсе ма? Давай, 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 давай. Мә саған, түсті. Че там? Короче, түсті. АК-ны түсіріп алдық. Енді тағы да басқа скиндерді айналдырамыз қазір. Так, АК-ны түсіріп алдық уже. Енді бізде не бар? Так, так, юмпи ма? Осы юмпи түсіріп алайық енді. Так, ондықтан ашайық бұны да сразу. Мә саған, түсе ма? Түспеді. Так, не бар? Так, так, давай, айналдырдық та 11-ге. И түспеді. Ә, немене, бәле, анау қиын екен ғой мына жақта түсіру деген. Біздің регионда түсіріп алуға болады ғой кәдімгідей, мына жақта ауыр болады екен бір жерің. Так, түспеді бұдан да. Мә, мынадан түсе ме екен? Давай, давай, давай. И мә саған, түспеді. Мә, соңғы айналдырамын, болды, таста. Түссе түсті, түспесе түспеді. Так, қанша, қанша қалды? Так, 11 ма? Мә саған, енді осы да түседі, явно айтамын. Мә саған, навсегда ала салайын да, бірден бір айналдырғасын. Бесеулікте айналдыра салайық. И навсегдаға барады да, пах. Бір екіге айналдырайық, и навсегда береді. Болды, скин біздікі навсегда. Короче, алып алдық. Мә саған, навсегда. И не скин бар? Так, мына маконды түсіріп алайық. Енді бізде алмаз, 106 алмаз қалды, осыны айналдырып тастайық. Так, мә саған, айналдырдық, түспеді. Мә, 20-дан айналдырамыз да сразу. Мә, 20-дан түсті. Салам алейкум, болды ғой. Мынау түсті, мына зиморозок түспеді, короче, жанындағы. Так, енді соңғы бір нормальный скин бар ма екен? Так, қазір көреміз. Бізде снайперка ғана алды ма? Так, мынау, а, Томпсон бар екен ғой. Жиги, Томпсонды айналдырайық онда. Осы Томпсонды ала алмай жүр едім. Так, түсетін шығар енді. Мә саған, сразу навсегдаға берді ғой, достар. Потолок па? Мына Томпсон бір жақсы жері, түсі ауысады: қызыл болып тұрады да, и көк болып кетеді, көк болып тұрады да, и қызыл болып кетеді, сөйтіп ауысады. Короче, дерзко Томпсон бізге шығаратын шығар или бұрыннан бар ма еді бізде, білмеймін, есімде жоқ. Короче, так, мынаны айналдырдық. Түсе ма? Түссін. Давай, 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 давай. И мә саған, түспеді. Тағы бір көрейік. Мә саған, и түсті. Короче, так, енді соңғы снайперка қалды, соны айналдырамыз. Түссе түсті, түспесе, жетсе жетті, жетпесе қоя берейік. Короче, түсірмей ақ қоямын. Так, түсіріп алайық. Ал енді и ондықтан ба? Кеттік. Ал 19-дан сразу аша салайық, 19 алмазды құртып. Мә саған, аштық, и түспеді. Короче, болды, түспеді. Короче, и осымен прокачка бітті. Ал всем давайте, удачи.